Бүгін енді туғандарымды от души күтіп жатырмыз. Бұл кісілер жаңа ғана баняға барып келдік. Енді ары қарай немен таңғалдырамыз? Әрине, Қазақ Гриль бізде қонақта. Ал сөз кезегі өзіңізде. Ассалаумағалейкум, кеш жарық барлықтарыңызға! Мынау Қазақ Грильден мынау арнайы, мынау өз шырына бұқтырыла пісірілген дәмді қой етін, мынау кішігірім отшашуымен қабыл алыңыздар. Шоу начинается. Қол соғып отырсаңдаршы. Иу! Заходите. Кіріңдер, кіріңдер. Ал ассалаумағалейкум тағы да, мынау сіздерге Қазақ Гриль компаниясының атынан жалынды сәлем. Мына менің есімім Көбей болады. Қонақ келсе, ет пісер, ет піспесе, бет пісер деп бекер айтпағандай. Және де аппақ қардай ақ күріштеріміз және де дәмді өсімдіктер майына қуырылған картоптарымыз. Бабаларымыз айтып кеткендей, 6 жыл аш жүрсең де, ата салтыңды ұмытпа деген.